Әлеметтік бағдары бар қоғам әлеуетті. Қазақстанның іскерлік ортасы мен әлемдік экономиканың тыныс-тіршілігі біздің назарымызда. Оңтүстік Қазақстан облысында балық шаруашылығының өрісі кеңейіп, экспорттық мүмкіндік артты. Қазірдің өзінде шардара балығының 70% шетелге жөнелтіледі. Бұл ауданның іргелі шаруашылығы сумаржанның саналуан түрін аулап, сапалы өнім шығарады. Кәсіпорын жылына 3000 тонна балық өңдейді. Оның басым бөлігі Ресей, Германия және Израильге экспортталып жатыр. Жалпы облыста аталған өнім өндірісімен 300 зауыт және 28 қожалық айналысады. Ақмола облысында биыл 4,3 миллион гектар алқапқа егін егіледі. Аймақта көктемгі дала жұмыстарын агротехникалық деңгейде уақытылы әрі сапалы өткізу үшін тиісті шаралар қолданылып жатыр. Бұдан бөлек инвестициялық жобалардың орындалу барысы да қарқынды. Индустриялық инновациялық даму мемлекеттік бағдарламасы аясында өңірдің индустрияландыру картасы мен кәсіпкерлікті қолдау картасына 111 жоба енгізілген. Ілкімді істердің жалпы құны 828,3 миллиард теңгені құрайды. Оның үстіне 13,7 мың тұрақты жұмыс орнын ашуға мүмкіндік береді. Жалпы облыста экспорт бағытындағы жоғары технологиялық өндірістерге көп көңіл бөлініп келеді. Ақтөбе қаласында қосымша 570 тонна сұйытылған газ бөлінді. Мұндай келісімге өңірдегі көгілдір отын өндіруші компаниялар қол қойған. Сол арқылы тапшылық мәселесі оң шешімін тапты. Облыста біраз газ құю бекеттері талон режиміне көшіп, қиындықтар туды. Осы мәселеге байланысты әкімдікпен газ өңдейтін компаниялар бір келісімге келді. Сол арқылы қосымша 570 тонна газ жеткізіліп жатыр. Жалпы талон жүйесін алып тастау мүмкін емес. Заңды тұлғалар компанияға қажетті сұйытылған отынға алдын ала тапсырыс беріп, өз-өздерін қамтамасыз етіп отыр. Олардың арасында қоғамдық тасымалдау компаниялары да бар деп хабарлады. Ақтөбе облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасы. Табысты адам өзін жоғары бағалайды. Бизнестің артық кемшілігін таразылап, бізбен бірге зерттеңіз. Ақпарат бізден, бизнес сізден болсын.